Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін біз осындай өте әдемі ерекше болып шығатын қағбаның макетін жасап үйренетін боламыз. Ол үшін ең алдымен менің каналыма лайк басып, тіркеліп, қоңырауша белгісін басып қоюды ұмытпаңыз. Ол үшін бізге керек 2 соктың ыдысы және де 2 түрлі жылтырақ қара және золотистый түсті фоамиран қажет болады. Ең алдымен 2 соктың ыдысын алып, ыстық клейді жағып, екеуін біріктіріп, жабыстырып алатын боламыз. Сол кезде бізде 4 бұрыш пайда болады. Енді осы 4 бұрыштың сыртын қара түсті фоамиранымызбен айналдыра қаптап шығатын боламыз. Осылайша барлық жерін тегістеп, қаптап алатын боламыз. Міне мен осылай барлық жерін қаптап шықтым. Енді золотистый түсті фоамиранымызды алып, жіңішке етіп қиып, осылай қиып алатын боламыз. Менде самоклеющий фоамиран. Осылайша қағбаның жоғарғы жағына жабыстырып шығатын боламыз. Енді тағы да одан да жіңішкерек етіп қиып алып, ұзынша және кішкене бөліктерге бөліп алатын боламыз. Міне осылай видеодағыдай етіп бөліп аламыз, ұзынша және кішкене 4 бұрышты. Енді осыны ыстық клейдің көмегімен осылай бірінші ұзынша, екінші қысқасын жабыстырып шығатын боламыз. Міне жабыстырып алдық. Енді өлшеп 4 бұрышты қағбамыздың есігін қиып алатын боламыз. Міне осылай қиып аламыз және осындай ортасына ашылып тұрған сияқты болып қиық түсіретін боламыз. Осыны ыстық клеймен жабыстырып алатын боламыз. Міне жабыстырып алдым. Менде сол кезде өте әдемі қағбаның макеті дайын болды. Міне біздің қағбамыз өте әдемі шықты. Үйлеріңізге сувенир ретінде жасап алсаңыздар болады. Назарларыңызға көп рахмет. Егер каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп қойыңыздар.